Жазып алған кезде Человек паук навсегда скачать онлайн бесплатно. Таптың ба? Человек паук самый сырсымды скачать онлайн бесплатно. Что-то құлақтан лапша ілініп жатқан сияқты. Е, жарайды, көлік бәрібір емес пе? Блин, айттым ғой мен саған. Е, тоқта, мында бір нәрсе деп жауап тұр. Егер де сен компьютер, онда ақша. Что-то бізді наебать етейін деп жатқан сияқты. Е, тоқта, одан бұрын біз Амбал Васяны шақырып, мына компьютерді жасап көрейік. Амбал Вася, қалайсыңдар? Что за не проблема? О, мал, жарайды, пофиг, ана ақшасын жібере салайық. Ақшаң көп па, не? Иә, көп. Профильдегі ссылка бойынша өтіп, сен де ақша таба аласың. Телеграмға тіркел. Енді давай, отправляй. Так, жібердім. Пароль келді. Мен сендерді алдап кеттім. Отақтастар. Ассалаумағалейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Фу, не деген сасық иіс мынау? Қандай иіс? Маған вообще ондай иіс сезіліп жатқан жоқ. Бәрі айтады кеп. Фу, сен екенсің ғой шұбаш сасып мына шетті. Е, қумаңдар, зато әпшу сасып жатқан жоқ. Фу, сенде сасық ағам болған жоқ, болмаған жақсы, кетші. Е, охуел. Еба, мен аяғым деген оружие ғой. Е, сен менің балама не істедің, е? Ой, ал енді сігіліп отыр. Ойбай, мынауың не? Мынау не? Мамаларыңа не болған? Ебана. Не? Адамның көзін дір еткізді ғой. Алина, Алина, кеш беремін. Мына болдар неғып кір болып жатыр? Жинаңдар. Ақша, ақша. Ақша тауып үйренгің келсе, Телеграмға тіркел, профильдегі ссылкасы тұр. Мен және де Дед туралы фильм көріп алған кезде Мен нахуй, я не понял, кто моего братишку Чапока тронул на. Мен тиістім на, Амбал Вася. Е, сен бағанағы айтқан сөздеріңді конкретно көтіңе тығып, қайтадан шығарып, сығып, ішіп ал на. Е, не, бауырың өзі үшін тұра алмай ма конкретно? Өй, қалай екен менің ударым? Туй, ударыңды қайтейін, ударың қайтейін. Қолым таза болмаса. Туй, боқ жағасың ба, ёб твою мать. Е, ты кто такой? Е, қайдағы тикток, блядь? Қайдағы тикток? Ты кто, де? Ты кто? Сіге ма сені? А так орыс тіліне бармағанбыз, қазақпыз на. Еба, Амбал Вася қазақ болып шыққан қалай кетті? Мен де қазақпын, родной на. Бопты онда. Қазақ пен қазақ қырылысып жатқаны біртүрлі болады. Сондықтан жұмыдырықтай жұмылып, менімен бірге ақша тауып үйренгің келсе, Телеграмға тіркел, ссылкасы профильде. Мына чертті әлі өлтірмегенсің ба?